Қазақ ет асқанда күйеу балаға әрдайым малдың төсін берген. Басқа жілік емес, неге төс? Оның қандай қасиеті бар? Қазақта зәрем зәр түбіне кетті деген тұрақты тіркес бар. Мұндағы зәр түбі қуғасты безі. Оның қабынуы простатит ауруына алып келеді. Ал ол өмірге бала келе алмай жүрген жас отбасының басты проблемаларының бірі. Десе де ертеде ата-бабамыз бұл мәселенің де шешімін білген сияқты. Қазақтың неге күйеу балаға төс тартатынын түрлі әдебиеттен іздеп зерттеген журналист Нұрлыбек Саматұлы былай дейді. Қысқасы, еркектің еркектігі осы пәлекетке көп тәуелді. Еркек атаулының Құдекеңе осынсы үшін өкпелейтіндей де реті бар. Бірақ амал қанша. Құдекеңнің аты Құдекең ғой. Оған өкпелеуге болмайды. Сол безді жаратқанына да шүкір дейсің. Ал жаратпаса ше. Сондықтан Құдай берген байлықты пәленет түгенет демей, жүйрік баптағандай